Тұрған жерінен табжылмайтын бұлар кімдер? Сатамыз күнімізді көру керек. Уақыт түйегін жерге төсеп, сауда жасайтындар тексерушілерден неге ықпайды? Участковый келіп тексермей ме? Тексереді, не істейсің деді. Бәріне өйтіп бүйтіп өмір сүріп жатырмыз ғой. Тұрмаңдар деп айтамын? Айтады ғой, бәрі айтады. Мен неге тұра аласың деп айтамын. Тұру керек болып отыр ғой, не істейміз, өмір сүру керек қой, брат деді. Жабайы саудамен айналысатындарға құзыры бардың тісі батпайды. Өйткені оларды қорғап қолпаштайтын өз дөкейі бар. Көлденең көк аттылар күнкөріс қамымен жүргендерді қанаттыға қақтырмайдымыз. Арендасын төлейсің, сатамын. Арендасын кімге төлейм? Құрық адам жұр, соған келесің. Жайма базардың өзін жайлы бизнеске айналдырған пысықайлар кімдер? Осы бассыздықты түп тамырымен жоюға кімдер кедергі? Саудагерлерді сауын сиырына айналдырғандардың салар салығы қанша? Сатушылар телім үшін неге таласады? Талай сатты ғана, экран жақта да тұрады, пастағы жақта да тұрады, ол мысалы? Олар специально, бес талары бар, дейді, олар налогты дейді, даярда тұрады олар. Бүгін бәрі заңды емес шығар емес, мысалы, көшеде сатқан заңды емес қой? Заңды емес, құтада тілін тапқан адам сататты. Төртінші билік ұжымы осы демалыста өз зерттеуін жүргізді. Тілшінің бірі ескі құсқы заттарын алып көк базардың маңына жайды. Сондағы сатушылардың көзден таса, көптің аса біле бермейтін деректерін естіп келді. Біз жиған мәлімет аздан соң жария етіледі. Алматыда жабайы сауда жүгенделмей келеді. Қол арбасын сүйреп, қораптарын қолтықтап алатындар көр жер заттарын жұр жиі жүретін жерлерге жайып салады. Жүргінші жолдарын да, жолдың жиегін де жайпап алған осылар. Рұқсат кім берді саған сатуға? Рұқсат ешкім бермейді, брат, қазір. Рұқсат жоқ қой бұндайға? Мен неге сатып аласың? Енді сатып жатырмыз ғой, күнкөріс қой, брат. Көрген көзге түрпідей тиетін саудагерлер ұсынған тауарларының сапасына да кепілдік бермейді. Қара жерге қоя салған заттың қайдан жеткізілгені де белгісіз. Әйтеуір арқалап келген дүниелерін ақыға өткізуге талпынады олар. Сатамыз күнімізді көру керек. Қайналып беріңіз тауарларыңызды. Әзіретілерін әкеліп. Қанша жылдан бері жойылмай келе жатқан жайма базардың бірақ күнде басынан бақтаймасы анық. Қала билігі қанша ұсса да, жабайы сауданы жапқыза алмады. Қысы жазы тыста тұрып сауда жасайтындарға билік тарапынан арнайы сауда орындары да ұсынылған. Алайда нәпақасын осындай жолмен тауып жүргендер ол ұсынысқа қарсы шығып, өре түрегелді. Жолдарды жауып, жауығып жатты. Алматы қаласы еліміздің ең ірі қаласы болғандықтан осы жерге қаламызға нан табам деген сылтаумен келушілердің біздің азаматтар арасында басқа өңірлердің келімсектердің саны көп, олардың көбісі саудаға шығып кетіп жатады. Қалаға шеттен келіп мол табысқа кенелуді ойлағандар қақаған қысқа да, шыжыған жазға да қарамай далада тұрып сауда жасайды. Осындай өлермендіктен саулығынан айырылып жатқан жандар көп. Бірақ жайма базар көркін қыздыратындарға мұның бірі де маңызды емес. Өйткені олар үшін күнкөріс қамы басқасынан артық. Нас гоняют, нам нельзя торговать. Почему торгуете тогда? Потому что у меня двое детей. Я живу на квартире. Я мать одиночка. Вы можете арендовать, да, на рынке? Стихийную торговлю у вас. Вы в курсе? Я все понимаю. Но аренда сколько стоит? Сколько стоит? Ну сколько стоит сколько аренда? Сколько стоит? Я не знаю, сколько стоит на базарах. Вот ну, вы тоже узнаете на зеленом базаре, сколько стоит. Я мать одиночка, живу на квартире. Угу. Воспитываю двоих детей. Угу. Жайма базарда тұрғандарға ұсынылатын өнімнің көбі көкөніс пен жеміс-жидек. Қала берді сүт өнімдері келіп кеткен адамға сатылады. Енді бірі көнеден қалған қолдануға әлі жарамды тұрмыстық заттарын да сатылымға қояды. Ал шаң-тозаңда тұрған арзан дүниелерге көптің қызығары анық. Әйтеуір құдай сақтап, былтыр сапасыз өнімдерден уланып қалған алматылық жоқ. Алматы қаласында жабайы сауда орындары сатылған көкөністерге байланысты қандай да бір аурулар табылған жоқ. Тазалық індет мамандары әдетте жайма базардан дәм татқандардың ішек ауруымен бруцеллезге жиі шалдығатынын айтады. Сондықтан олар рұқсаты жоқ орындардан зат алмауды қатаң ескертеді. Мәселен, мына келіншек ел тұтынар салаттарды лас жерде ашық саудалауда, бірақ түсірілім тобын көре сала заттарын тастап қаша жөнелді.
Енді ескі затқа неше бересіз? Енді қанша қаласыз? Жақсы дейді мыналар, оригинал ғой. Жабайы сауданың жай-жапсарына қанығу үшін біз өз зерттеуімізді жүргіздік. Төртінші билік тілшісі ескі құсқы дүниелерін қолтықтап, өзге сатушылардың қатарына жайғасты. Келгені сол еді, қапталынан қарсылық танытқандар қаптап кетті. Себебі олар бір-бірін күндес көреді. Хотел тоже вот дисками торговать. А. Здесь. Хотел. Здесь нельзя же. А вы как стоите? Мы давно стоим. А, вы местные, да, как бы, да? Мы давно, я уже 6 лет стою. Майлы орынға жайғасқандардан анықтап білгеніміз, сатушылар жабайы сауданың өзінде де салық төлеуге мәжбүр екен. Тұрған жерлеріне кейбірі ай сайын, енді бірі күнделікті көлденен көк аттыға ақы беріп тұрады. Әйтпесе, зат жаюға рұқсат жоқ. Арендасын төлейсің, сақтарымен. Арендасын кімге төлейм? Мына жерде түрік адам жүр, соған келесің. Саудагер айтқан түрік азаматын күтуді ақыры ұйғардық. Ұзақ күткенімізбен келмеді бірақ. Біз тілдескен сатушы әлгіге күнделікті қанша ақша беретінін ашып айтпады. Бірақ анығы қаланың әр бөлігіндегі жабайы сауданың өз төресі бар. Қалай зат тұрған, экран жақта да тұрады, пастақ жақта да тұрады, ол мысалы? Олар специально, өздері бес салары бар, бізді олар налог төлейді, даярда тұрады олар. Оның бәрі заңды емес шығар енді мысалы, көшеде сатқан заңды емес қой? Заңды емес, болса да тілін тапқан адам сататты. Заңсыз саудамен айналысатындарды тексерушілерден аман қалдыратын сол дөкейлер деседі. Өйткені сатушылар құзырлы келсе құқайынан қорықпайтын болған. Рейд кезінде қашат, тексеру шарасы аяқталған соң орындарына төк болмағандай қайта жайғасады. Учасковер кеп тексермеймін? Тексереді, не істейсің деді? Бәріне бүйтіп өмір сүріп отырсыз ғой. Тұрмаңдар деп айтамын? Айтады ғой, бәрі айтады. Мен неғып тұрасың деп айтамын. Тұру керек болып отыр ғой, не істейміз? Өмір сүру керек қой, брат енді. Былтыр Алматыда құзырлылардың бірлесуімен жабайы саудамен күрес мақсатында 119 рейд ұйымдастырылған екен. Нәтижесінде 47 заңсыз сауда орны жабылдымыз. Алайда сатушылар қанша қашқанымен майлы орындарына қайта келіп алады. Тәртіп сақшылары бұл істе дәрменсіз болып шықты. Қаланың әрбір бөлігіне полиция бекетін орнатып, немесе тәртіп сақшыларын қарауылдатып қою әлбетте мүмкін емес. Сондықтан біз жабайы сауда деректерін арнайы рейдтер кезінде ғана анықтап, заңсыз сауда жасайтындарға шара қолданамыз. Бұдан басқа қолдан келер шара жоқ. Дерекке жүгінсек, 2015 жылы Алматыда жабайы саудамен айналысқан 9000-ға жуық адам ұсталған. Олар әкімшілік жауапкершілікке тартылып, айыптыларға 4 миллион теңге көлемінде айыппұл салыныпты. Мамандар тексеріс шаралары толық нәтиже бермесе де, биыл да үдетеміз деп отыр. Олар ұсталған жағдайда тек айыппұлдармен ғана құтылады, өткені ауызша ескерту нормалары көзделмеген. Қазіргі таңда жалпы бұндай құқық бұзушылықтарды айқындайтын тек учаскелік инспекторлар ғана емес, жол патрульдік полицияның қызметкерлері егер куә болған жағдайда және экологиялық полицияның қызметкерлері де жұмылдырылады. Тұрған жерлерін ығы-жығы қылатын саудагерлер қала көркіне нұқсан келтіруде. Олар қатқыл қалдықтарын көбіне арыққа, жүргінші жолына, тіпті жол жиегіне қалдырып кете береді. Былтыр осындай заң бұзушылық жасаған 17 мыңнан аса адам тіркелген екен. Оларға 70 миллион теңге көлемінде айыппұл салынған. Жайшылықта жабайы базардан айналып кетіп жатқан ел жоқ. Қайта тұрғындардың өзі сауданы қыздыра түсіреді. Бәлкім баға арзандығы халықты баураған болар. Мамандар қалтасындағы қарын тойдырмайтын қаражатты үнемдегісі келетіндер жабайы базарға ерінбей келетінін айтады. Жабайы сауданы түп тамырымен жойып тастау әзірге мүмкін емес. Өйткені жайма базарда сатылатын өнімдерге деген тұрғындар тарапынан сұраныс көп. Егер халықтан сұраныс болмаса, жабайы сауда өздігінен жойылып кетер еді. Осы мақсатта біздің департамент мамандары халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Алматыдағы жабайы саудамен тиімді күрестің тетігін әлі ешкім ойлап таппады. Тұтынушылардың құқығын қорғаушылар оларға сұранысты азайту керек дейді. Бірақ қаржы қысқан қазіргі заманда халыққа арзан дүниеге құмартпа деу әбестік сынды. Осы түйткілді толық тарқату бәлкім уақыт еншісінде болар.